дархан сатыбалды жұмыс сапарымен түлкібас ауданындағы су нысандарының жай күйімен танысты ауданда 113 су каналы бар оның ішінде республикалық меншіктегі проблемалық қазсушар шар 13 ағым су каналы күрделі жөндеуден өтіп жатыр су каналына тиесілі қаржы қаралған алайда құрылыс жұмыстары баяу жүргізіліп нәтижесінде 125 шақырымның қазіргі таңда 27 жеті шақырымы ғана жөнделген аймақ басшысы жауаптыларға ескерту жасап құрылыс жұмыстарын жандандыруды тапсырды түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды түлкібас ауданына жұмыс сапары барысында аудандағы сақалды құрылысты қатаң сынға алды өңір басшысы осы аймақтағы өзекті мәселенің бірі болған ағын су нысандарының күрделі жөндеу жұмыстарын пысықтады бүгінде түлкібас ауданында қазсушар республикалық меншіктегі проблемалық теңгеріміндегі 13 ағын су каналына күрделі жөндеу жұмыстарына тиісті қаржы қаралған алайда құрылыс жұмыстары баяу жүргізіліп кесеге сәйкес атқарылмай нәтижесінде жүз шақырымның 27 жүзден жетпіс бес шақырымы ғана бүгінгі таңда аяқталып отыр жоспар бойынша бұл жұмыстар 2023 мың жиырма үшінші жылы аяқталуы тиіс еді жауапты тұлғалармен кездескен облыс әкімі кемшіліктер қайталанбауы тиіс екенін қатаң ескертті сондай ақ аймақ басшысы түлкібас ауданында 2023-2027 жылдары жылдар аралығында қарқынды бау шаруашылығын дамыту жұмыстарымен танысты бүгінде 80 гектар жерге алма отырғызылған алма бағының аумағы биыл тағы 25 гектарға артты енді 4 жыл ішінде оның көлемі 160 гектарға жеткізу көзделіп отыр өңір басшысы кәсіпкерлерді көптеп тартуды таулы аумақта алма бақтарының ауқымын арттырып агрокластер құруды тапсырды аружан маттай бекзат миятбек айғақ телернасының жаңақтар қызметі